Кешарық тікелі эфирде қортынды жаңалықтар студияда Риат Шони. Және бүнгі хабарымызда көретіндеріңіз. Солтүстік Қазақстан облысында қыс 2015 республикалық оқу-жаттығу жиындар жалғасудан. Шұғыл әрекет ету жасақтары қысы қытым райыздарда жұмыс жасауға әзір ме? Өңірде 2019 жылға дейін индустрияландыру картасының аясында жалпы құны 28 миллиард теңгеден астам 41 жоба жүзеге асырылып, 2000-нан артық жаңа жұмыс орны құрылмақша. Қазақстан Республикасы орталық коммуникациялар қызметінің жергілікті филиалында облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Манкеев кәсіпкерлік және туризмнің дамуы туралы баяндады. Білекті толағайлар жарысы. Петропавлда жасөспірімдер арасында ауыр атлетикадан облыс чемпионаты өтті. Өңірдегі іссапар аясында вице-министр Владимир Башко облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен жиын өткізді. Кездесуде өңіріміздің бас полицейі Берік Біләлев қылмыстарды ашу көрсеткішіне тоқталды. Осы тұста мейман тәртіп сақшыларының жұмысына оң бағасын берді. Сонымен қатар ведомство қарамағындағы нысандарды аралап, олардың техника қажетті жабдықтармен қамтылуын тексерді. Жыл басынан облыс аумағында 8000-нан аса түрлі қылмыс тіркелді. Соның 80%-ға жуығының ізі суымай ашылды, деді өңіріміздің бас полицейі Берік Біләлев. Осы тұста вице-министр тәртіп сақшылары тұрғындармен етене жұмыс жасау қажеттігін айтты. Сонда ғана халық арасында полиция өкілдерінің беделі артады. Осы қыста Қазақстанның солтүстігінде қыс ұзаққа созылады. Биылғы қыста адамдар зардап шекпеуі тиіс. Оқыс оқиға бола қалса, төтенше жағдай департаментінің қызметкерлерімен бірігіп әрекет етіңдер. Қазір өзге аймақтарда мал ұрлығы тыйылмай отырып, осы жағдайды учаскелік инспекторлар үнемі ескеріп жүрсін. Биыл осы салада көп жылдар бойы қалтқысыз қызмет етіп жүрген 6 офицердің дәрежесі жоғарылап, олар полковник, подполковник атағын алды. Тәртіп сақшыларына шені бар погонды Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко салтанатты түрде табыстады. Приятно, когда люди дорабатывают до подполковника, полковника. Это надо ценить, и самое главное, все равно мечтать стать генералом. Кейін вице-министрге облыстық ішкі істер департаментінің техника паркі көрсетілді. Биыл өңірімізге жедел әрекет ету топтарына арналған су жаңа техникалар сатып алынды. Бұдан соң мейман қалалық ішкі істер басқармасының жеке құрамымен кездесіп, дайындықты пысықтап, алдағы жоспарларын айқындады. Бұдан соң Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары бастаған делегация ішкі істер басқармасының жол-патрульдік полиция батальонының кавалериялық бөлімшесінде болды. Онда мейман ипотерапия сеансынан өтіп жүрген мүгедек балғындармен тілдесті. Айта кетейік, бүгінде мұнда 15 қызметтік жылқы бар. Вице-министр артынша ішкі істер департаментінің кинологиялық қызмет орталығының жұмысымен танысты. Мұндағылар ешшіл иттердің көмегімен жыл басынан 451 қылмыстың бетін ашыпты. Кинологиялық орталықта 19 ит бар. Олардың есірткі жарылғыш заттарды табуға, қылмыскерлердің ізіне түсіп жоғалған адамның мүрдесін іздестіруге көмегі зор. Бүгінде облыс тұрғындарының қауіпсіздігін 2500-нан астам тәртіп сақшысы қамтамасыз етеді. Владимир Башко өңір полицейлерінің жұмысына жоғары бағасын берді. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Қысқы уақытта облыстың апатты құтқару қызметі даяр болуы тиіс. Өңірге жұмыс сапарымен келген Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко осындай тапсырма берді. Бұл күні жауапты салалардың төтенше жағдайға әзірлігі оқу-жаттығу жиында пысықталды. Мына қаз қатар тізілген ірілі ұсақты техникалар қысығатты теріскей аумағында төтенше жағдай орын ала қалғанда көмекке келеді. Бүгінде апатты құтқару жасағының құрамында 61-лік машина мен 150 шақты маман бар. Бүгін аймақтық жедел әрекет ету ұжымының дайындығымен Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко танысты. Осы ретте вице-министр табиғаттың тосын мінезінен жапа шеккендерге алғашқы көмектің қалай көрсетілетінін сұрастырды. Значит, здесь группа общественного движения была 4 человека со состава, плюс командир, 2 единицы техники. Жедел әрекет ету штабының әр бригадасымен танысу барысында вице-министр жауапты қызметтерге әзірліктерін пысықтап отыруды міндеттеді. Владимир Башко облыстың құтқару қызметіне оң бағасын берді. Мы такие учения проводим каждый год. Қыс 2015 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығуларын еліміздің солтүстік өңірлерінде өткізу маңызды. Өйткені дәл осы аймақтарда аязды және боранды күндер жиі орын алады. Сол себепті осындай шараларды өткізіп, дайындықты тағы бір пысықтап алуды жөн көрдік. Өткен қыста еліміздегі республикалық және облыстық маңыздағы жолдар 600 рет уақытша жабылған. Қар құрсауынан 5000-дай көлік құтқарылып, 14000 қазақстандыққа көмек көрсетілді. Іссапар барысында сіздердің өңірлеріңіз қысқа толықтай әзір екендігіне көз жеткіздім. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов теріскей аумағында төтенше жағдайды болдырмау мақсатында жыл сайын арнайы техникалардың алынып тұратындығын жеткізді.
По борьбе со снегом мы готовы полностью техника. Қысқы уақытта орналатын оқыс оқиғаларға облыстың барлық апатты құтқару қызметімен коммуналдық кәсіпорындары дайын. Біз жыл сайын жолды қардан аршитын қуатты техникалар сатып аламыз. Сондықтан қыс мезгілінде сала мамандары күшейтілген режимде жұмыс істейтін болады. Осы күні қарлы дауыл кезінде төтенше жағдайдың алдын алуға бағытталған оқу-жаттығу жиыны ұйымдастырылды. Жоспар бойынша кезекші диспетчерлік қызметтің бірыңғай нөміріне республикалық маңыздағы Петропавл-Омбы тас жолының 30-шы шақырымында жолаушылар көлігінің қар құрсауында қалғаны жөнінде мәлімет келіп түседі. Ақпараттың жеткені сол-ақ еді, апат орнына қар тазалайтын көліктермен жедел жәрдем дереу жетіп, тиісті қызметтерін атқарды. Алғашқы көмек бізде бір жүкті әйел болды, жүрек ауру кісі болды. Солардың кісілерді жаңағы машина ішіне кіргізіп, бірінші көмектің бәрін жасадық. Көргенде мұқтаж етсе, олардың бәрін неге стационарға апарамыз. Учебное место проведено на оценку отлично. Оқу жаттығу жиыны жоспарға сай өтті деуге болады. Апат болған аумақ қардан тазартылып, медицина қызметкерлері жағдайы ауыр жолаушыларға алғашқы көмегін жасады. Бақытсыз Қас, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Қысқы уақытта жылыту пункттері оқыс оқиға орын алған жағдайда тұрғындарды қабылдауға даяр болуы қажет. Ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко аудандардағы құтқару техникаларының дайындығын байқап, өрт сөндіру және полиция бөлімдерінің есебін тыңдады. Қызылжар ауданында болған вице-министр ең алдымен ішкі істер бөлімінің жеке құрамы және өрт сөндірушілермен кездесті. Мұнда еліміздің бас құтқарушысына ведомстволардың қысқы уақытқа даярлығы баяндалды. Ауа райы тосын мінез танытқанда жол патрульдік полиция қызметкерлері жолдағы көліктерді тоқтатып, жүріп өткен учаскедегі жолдың жағдайын және тоқтап тұрған машиналардың бар жоқтығын сұрастырады. Тәулік бойы кезекшілік жүргізіледі. Оқыс оқиға бола қалған жағдайда ол туралы бірден хабарланады. Қызылжар ауданы арқылы өтетін республикалық және облыстық 7 жол учаскесін боранды күндері үнемі қар алып қалады екен. Осындай жағдайда жолдарды аршуға қажетті техника дайындалыпты. Қызылжар ауданын бастап өтетін республикалық жолдарды қардан арылтуға 17 техника дайын. Олардың ішінде 3 автогрейдер, 1 қар тиегіш, тағы тракторлар және құм шашатын машиналар бар. Ал облыстық жолдарды қалыпты жағдайда ұстауға 14 техника атсалыспақ. Теріскейде қыс мезгілінің 6 айға созылатынын ескеру керек. Сондықтан барлық қызмет ауа райы тосын мінез танытқанда абдырап қалмауы тиіс. Ол үшін әр елді мекенде жылыту пункттері аязды күні жолда алған тұрғындарды қабылдауға даяр болғаны жөн. Мұндай мекемелердің саны ауданда 43, көбі мектептерде орналасқан екен. Осы ретте ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко құрбосқа жаттанды сөздерді айта бермей, ауданда жылыту пункттерін жағдайын қадағалап, тиісті мекемелерге бірлесіп жұмыс жасау қажеттігін ескертті. Не только уточнить, где пункты обогрева находятся. Жылту пункттер қайда орналасқандығын ғана біліп қоймай, олардың қаншалықты дайын екендігін тексеру қажет. Яғни мектеп болса, директорлар жолда қалған адамдарды қабылдауға даяр болуы керек. Ондағы жатын орындар осының барлығы ескертілуі тиіс. Кейін Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко аудандық өрт сөндіру бөлімінің жұмысымен танысты. Қазір мұнда арнайы 3 көлік бар. Тағы 30 адам еңбек етеді. Мағжан Ахмадина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бұл Қазақстан Республикасы орталық коммуникациялар қызметінің филиалында өткізіліп жатқан осымен 4-ші кездесу. Бүгін журналистер сауалдарына өнеркәсіп, кәсіпкерлік және туризм салаларын қадағалайтын облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Манкеев жауап берді. Өңірде 2 айға жуық уақыт жұмыс істеп жатқан облыс әкімінің орынбасары Мұхтар Манкеев өзінің жауапты саласын толығымен зерттегендігін көрсетті. Баяндамада әр бағыттың дамуына жеке-жеке тоқталып, жетістіктер жайлы айтып өтті. Облыста 2019 жылға дейін индустрияландыру картасының аясында жалпы құны 28,6 миллиард теңгенің 41 жобасы жүзеге асырылмақшы. Нәтижесінде 2000-нан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Тек биылғы жыл ғана теріскейде 12 жоба орындалып, жыл соңына дейін тағы 4 кәсіпорын іске қосылмақ. У нас промышленность области занимает. Өнеркәсіп саласы экономиканың басым бағыттары екендігі барлығымызға белгілі. Оның өңірлік жалпы ішкі өнімдегі үлесі 1,7% құрайды. Бұл салада 569 кәсіпорын жұмыс жасайды. Әлемдегі қаржылық дағдарысқа қарамастан жыл басынан бері теріскейдің өндіріс орындары 118 миллиард теңгенің тауарын шығарған. Бұл өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 0,2% құрап отыр. Үстіміздегі жылы өңірімізде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасын жүзеге асыру үшін ел қазынасынан 2,2 миллиард теңге бөлініп, 167 азаматтың өтініш мақұлданған. Мемлекеттік жобаны жүзеге асыру бойынша өңіріміз республикада көш бастап келеді. Кейін журналистер қауымы спикерлерге өз сауалдарын жаудырды. Қол қуатында жұмыс істемей тұрған өндірістік салаларын дамыту бойынша қандай жұмыстар атқарылады, немесе атқарылуда,
Қазіргі таңда біздің солтүстік Қазақстан облысымызда 41 жұмыс жасамай тұрған өндірісті тауып, солармен жұмыс жасап жатырмыз. 41 жобаның ішінен 23 жоба бізде жабдықталған, бірақ жаңғырту керек енді оларды, модернизация жасау керек. Бүгінгі таңда 11 өнеркәсіп қайтадан іске қосылып, жаңа жұмыс орындары ашылды. Енді өздеріңіз сұрағандай біреуін айтып кететін болсақ, ол мына Петропавл қаласында Диметра деген компания бар. Диметра компания кәсіпорны өз жұмысын қайта бастап, 1 қарашада қайтадан 72 миллион теңгеге 360 тонна кондитерлік өнімдерін шығарып, 60 адамға жаңа жұмыс орнын қамтып отыр. Теріскейде туризм саласы соңғы жылдар ғана қарқын алып келе жатқаны барлығымызға белгілі. Сондықтан бұл бағытта жасалып жатқан ауқымды жұмыстарды брифинг барысында айтпай ету мүмкін емес. Туризм дамытуға арналған енді мастер-план дейміз. Біздер 4 басымды ауданды анықтадық. Ол ең басты Айыртау ауданы, Есіл, Қызылжар және Шалақын аудандар болып танылады. Қазір енді сол жоспарда 6 бағыт бар. Ең басты бағыт ол инфрақұрылым. Инфрақұрылымды бағыту. Дамыту. Аталған жоспарға сай тағы ішкі туризмді дамыту мәселелері тұр. Бұдан бөлек ағымдағы жылы өңірде солнечный VIP демалыс орны ашылды. Қазір шипажайда 20 марал бар. Алдағы уақытта тағы 30-ын алу жоспарланған. Бүгінде аймағымызда 4 қонақ үй тұрғызылуда. Тағы облыс орталығында тау шаңғысы базасын салу көзделген. Мағжан Ахмайзин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Енді облыстағы күнкөріс көрсеткіштеріне зер салсақ. Ағымдағы жылдың қазанда өңірде күнкөрістің ең төменгі деңгейінің шамасы орташа бір адамға шаққанда 19516 теңгені құрады. Бұл өткен аймен салыстырғанда 3,2%-ға өсіп отыр. Азық-түлік өнімдерін сатып алуға жерлестеріміз орташа есеппен 11710 теңге жұмсаса, өзге тауарлар мен ақылы қызметтерге 7806 теңге шығындайды. Солтүстік қазақстандықтар жалпы тұтынатын өнім үлесінің 19,1%-ы ет және балыққа, ал 16,2%-ы жемістер мен көкөністер құрайды. Сондай-ақ нан және жарма өнімдеріне 8,1%, 2,4%-ы қант, шай және дәмдеуіштерге тиесілі. Айту керек, өткен жылдың 90-мен салыстырғанда күнкөріс деңгейінің үлесі 13% артқан. Өз ісін бастаймын деген жұмыссыз адамдарға көмек. Есіл ауданының тұрғыны Абырай Ошанов осы жылы жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 4 түлік сатып алуға 1,5 миллион теңгенің заемін рәсімдеген. Қорасын малға толтырған елді мекен тұрғынымен тілшіміз жүздесті. Аудан орталығының тұрғыны Абырай Ошанов Өзбекстан мемлекетінен 2001 жылы қоныс аударған. Ата жұртына көшіп келген қандасымыз биыл жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы жылдық 6%-мен 1,5 миллион теңгенің несиесін рәсімдепті. Алынған қаржыға жерлесіміз 4 сиыр, 4 бұзау мен 17 бас қой сатып алған. Бағдарламаны бұл күнде телевизордан көрсетіп отыр, газеттерден оқып отырмыз. Соны естіп, өзім жұмыссыз болғаннан кейін осы аудан орталығындағы жұмыспен қамту орталығына бардым. Сонда барып таныстым. Сондай кредит беріледі. Бұның бір жақсы жері 6 айға дейін еш нәрсе төлемейсің. Үстіміздегі жылы Есіл ауданында Абырай Ошанов секілді тағы 16 тұрғын мемлекеттік бағдарламаға жүгініп, өз ісін бастап кеткен. Есіл аудандық жұмыспен қамту орталығы аталмыш жоба жұмыс істеп пайда көремін деген тұрғындарға зор көмек дейді. 2015 жылы жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының екінші бағыты. Ауылдық жерлерде бизнесті дамыту бойынша ауданда 17 заем берілді. Алынған қарыз сомасы 31 миллион теңгені құрайды. Оның 14-і мал алуға, 2-і автокөлік тасымалдауға, ал 1-і пеноблок дайындайтын цехті іске қосуға алынды. Айта кетейік, қарыз алушының кепілге қоятын жылжымайтын және жылжымалы мүлкі болуы шарт. Бақыт Садуақасов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Жасөспірімдер арасындағы өз-өзіне қол салу оқиғалардың алдын алу. Бүгін бұл мәселе ішкі істер басқармасы жанындағы қоғамдық кеңестің ұйымдастыруымен өткен жиында талқыланды. Басқосуға қаладағы оқу орындарының психолог мамандары мен заң қызметкерлері қатысты. Бүгінгі жиынға облыс орталығындағы мектептер мен колледждердің психолог мамандары, қалалық ішкі істер басқармасы жанынан құрылған қоғамдық бірлестік мүшелері жиылған. Сондай-ақ психоневрологиялық диспансерден арнайы маман шақыртылыпты. Олар жасөспірімдер арасындағы өз-өзіне қол салудың алдын алу тақырыбының төңірегінде әңгіме өрбітуде. Үкіметімізде қабылданған 5 реформа жөнінде үкіметтің 100 қадам
қабылданған болатын. Сол қадамдардың 28-ші, 29-ші, 30-ші, 31-ші қадамдарында ішкі істер органдарының жұмысын қамтамасыз ету жөнінде қоғамдық ұйымдар құрылу жөнінде шешім қабылданған болатын. Біздің республиканың парламент осы жөнінде жергілікті кеңестер туралы заңға өзгерістер мен түзетулер енгізіп жатыр. Петропавлда биыл өз-өзіне қол жұмсамақ болған 4 жас өспір маман қалды. Ал тағы біреуі өзге балалардың тарапынан көрсетілген қысымға шыдамаған себепті өмірмен қош айтыспақ болған. Өкінішке қарай 9-ші сыныпты оқитын баланың бұл әрекетіне ешкім араша түсіп үлгермеген. Ал республика көлемінде жастар арасында орын алған 84 суицид оқиғасы тіркеліпті. Мұндай қайғылы оқиғаларды болдырмау үшін тек оқу орнындағы психологтың жұмыс жасауы жеткіліксіз. Өңірдегі заң өкілдері түрлі ұйым мүшелері мектеппен жиі байланысқа түсіп, оқушыларды қоғамға бейімдеуге ат салысқаны жөн дейді мамандар. Қазіргі қоғамда бала тәрбиесіне үлкен көңіл бөлінуде. Сол себептен мектептер арасында үлкен тәрбиелік жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ оған қарамастан жас өспірімдер көптеген, бүгінгі күні көптеген әртүрлі мінез құлыққа шалдығып жатыр. Олар мысалы мынандай мінез құлықтар: депрессивті, агрессивті, содан кейін аутодеструктивті мінез құлық деп жатамыз. Жиында психолог мамандар бір-біріне сұрақтарын қойып, өз ойларымен бөлісті. Алдағы уақытта да осындай бас қосулар өткізіп, бірігіп жұмыс жасайтындарын айтты. Ақбөпе Тәңірберген, Арман Жамангозов, муниципалдық телеарна. Мен чемпионмын балалар спорттық ойындары өңірімізде қызу өтуде. Қазір облыс аудандарында сайыстың екінші кезеңі басталып кетті. Солардың бірі Мамлют қаласында ұйымдастырылды. Онда жергілікті мектеп оқушыларынан құрылған 5 құрама өзара күш сынасты. Балғындар ереже бойынша 9 сында жарысты. Толығырақ қызыққа толы байқауды тамашалап қайтқан тілшіміз Байболат Құлтанов жалғастырады. Мен чемпионның спорттық ойындарының қатысушылары тізілі бір қатарда тұр. Олар қазір бірер сәттерден кейін сайысқа түседі. Мамлют ауданының мектеп оқушыларынан жасақталған 5 құрама өз білім ордаларының жеңімпаздары. Жас өспірімдерге жарыс барысында 9 тапсырма жүктелген. Біз Мамлют ауданымыздың бүкіл 20 мектебін 4 аумаққа бөлдік. 3 аумақтың ішінде бүкіл жарыстар өтті. Міне бүгін 4-ші аумақ қалды. Бүгін қаланың мектептері ғана қатысады 4-ші аумақта. Олар аттарын ата кететін болсақ: Динамит, Алға, Мен жеңімпаз, Быстрый, Непобедимый, сол секілді командалар. Айта кеткен жөн, биылғы жылы Мамлют ауданында спорттық сынға атсалысқысы келетін жас өспірімдердің саны 200-ден асқан. Бұл былтырғымен салыстырғанда біршама артық. Көп кешікпей жарыс та басталды. Қатысушылардың ең бірінші сайысы «Властелин колец» деп аталды. Онда оқушылар бір-бірінің аяқтарынан ұстап, қолдарымен жүрулері тиіс. Тиісінше жерде жатқан шеңберлерді арнаулы орынға апарып, опай жинайды. Мұнда уақыт пен жылдамдық маңызды. Бұл кезеңде командалар барларын салып, қалайда алға шығуды ойлады. Көрермендер болса, өздерінің сүйікті құрамаларына тілеулес болды. Мен Динамит құрамасының жанкүйерімін, өйткені олардың арасында сыныптастарым бар. Мен Динамит құрамасын қолдауға келдім. Әзірге олар сенімді ақтауда. Женіске жетеді деген сенімдемін. Екінші сайыс бәйге. Ұйымдастырушылардың бұл сыны тіптен қызық. Таяқтарды атқып мінген оқушылар межеленген жерделінген орамалдарды жинауға жет. Сайыста Динамит жеңімпаз ұжымдары бірдей нәтиже көрсетті. Үшінші кезеңде өте мұқият болу керек. Өйткені кедергілерге допты тигізбей белгіленген қашықтықты өту талап етіледі. Содан соң әріптесіңе кезекті тапсырасың. Осылайша барлық ойыншы өз міндеттерін толық орындаулары тиіс. Бұл сында да Динамит командасы жеңімпаз атанды. Жарыстың үш кезеңінен кейін Динамит құрамасы 14 ұпаймен алда келеді. Ал бұл жерде тартыс қыза түсті. Қазір құрамалар доп пен ұстаз сайысында қоржындарын ұпаймен толықтырмақ. Осыдан соң балғындар кенгуру сайысында сынға түсті. Жарыс ережесінде тапсырма біраз қатысушыға қиындық тудырды. Бірі шар арқылы дұрыс секіре алмаса, енді бірі жүгіруде қарсыласына есе жіберді. Біз сабақтарда, денсаулық сабағында жүгіріп, ойнап, секірдік. Және бізді мұғалімдер дайындады. Құрамадағы балалар барлығы спорт жағына жақын. Дегенмен спортта өзіңнің басымдығыңды аздаған секундтар ішінде жоғалтып алуға болады. Бұл үрдіс біздің жарыста да қайталанды. Барлық конкурса жақсы өнер көрсеткен динамиттік ойыншылар қателікке бой алдырып, жеңімпаз құрамасына бірінші орынды сыйға тартты. Жүлдегерлерге дипломдар табысталды. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматулин, муниципалдық телеарна. Бүгін Петропавлда жасөспірімдер арасында ауыр атлетикадан облыс чемпионаты өтті. Жарысқа барлығы 7 құрама келді. Оның ішінде Есіл, Мамлют, Аққайың, Жамбыл аудандарының спортшылары да бар. Кіл мықтылардың арасында өткен сайысты арна тілшілері тамашылады.
Диана Мусайбекованың ауыр атлетикамен айналысқанына небәрі бір жыл болды. Аз уақыт ішінде 14 жасар ару ел чемпионатына қатысып, үздік төрттікке іліккен. Ал бүгінгі жарыста нәзік жанды көш бастап тұр. Жұлқа көтеруде ол 50 келіні, ал серпе көтеруде 65 келіні оңайлықпен еңсерді. Болашақта Диана әлем чемпионы болсам деп армандайды. Мен осы спортта бір жыл айналысым, мен осы спортты таңдауыма олимпиадада жүлдегерлері қыздар көрдім, сондықтан мен осы спортты алдым. Таңертең біз бір сағат дайындаламыз, кешке біз екі сағат дайындаламыз. Облыс чемпионаты өңірімізде жылына 2 рет ұйымдастырылады. Қатысушылар саны да артып келеді. Аталмыш жарыс спортшыларымыздың шынығуына зор септігін тигізеді, дейді бас жаттықтырушы. У нас сегодня проходит кезекті чемпионатқа 2000-2001 жылғы қыз жігіттері қатысып жатыр. Барлығы жеңімпаз болудан мүдделі. Бәріне сәттілік тілеймін. Айта кетейін, бүгінгі сайыста екі атлетке спорт шеберіне үміткер деген атақ беріледі. Бірақ оны жарыс нәтижесі көрсететін болады. Жүлделі орынға ие болғандарға диплом мен ақшалай марапат табысталады. Спорттық шараға 7 команда қатысты. Оның біреуі облыс орталығынан болса, қалған 6 құрама аудандардан келді. Барлығы 62 атлетші жиналды. Риат Шони, Айгер Мержанова, Дмитрий Жолдышев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін, амандықпен жүздескенше. Қарашаның 6-сы жұма күніне арналған ауа райы мәліметі. Жұма күні ауа температурасы -1, -2, күндіз 0, -1 градус болады. Күн құбылмалы, аздап қар жауады. Оңтүстік батыстан соққан желдің екпіні секунда 2-3 метрге жетеді.